Биыл Ақмола облысының полицейлері мен жекеменшік күзет құрылымының өкілдері әріптестік туралы меморандумға қол қойды. Енді мемлекеттік емес күзет қызметінің субъектілері ішкі істер органдарымен тығыз байланыста болып, аймақтағы күзет нысандарында әкімшілік және қылмыстық құқық бұзушылықтарды болдырмау, алдын алу, қоғамдық қауіпсіздікті нығайтуда атсалысуда. Мұндай әдіс қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуде полициямен бірге жекеменшік күзет құрылымдарын тарту, ішкі істер органдарының қылмыстың алдын алу тиімділігі мен жеделдігін арттырады, дейді облыстық полиция департаменті күзет қызметін бақылау бөлімінің бастығы Ерлан Мұстафин. В рамках реализации программы Министерства внутренних дел. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің бөтеннің мүлкін ұрлауға қарсы іс-қимылдың 2021-2023 жылдарға арналған бағдарламасын жүзеге асыру үшін Ақмола облысының полиция департаменті мен мемлекеттік емес күзет қызметі субъектілерінің орталықтандырылған бақылау пульті 18 қаңтарда оператор фирмаларының басшылары арасында өзара іс-қимыл туралы меморандумға қол қойды. Меморандум аясында көпқабатты үйлер мен халық саны көп тұрғын үй кешендерінің аулаларында жедел әрекет ететін мобиль топтар экипаждарын орналастыру арқылы қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге күзетшілерді бөліп отырып, мобильдік топтардың экипаждары қызмет көрсететін болады. Бүгінгі күні Ақмола облысы аумағында күзет қызметінің 13 нысаны қоғамдық тәртіпті сақтауға үлес қосып келеді. Олардың екеуі Щучинск қаласында болса, біреуі Степногорск қаласының қауіпсіздігін қамтамасыз етуде, қалғаны Көкшетау қаласында орналасқан. Солардың бірі комбат жеке күзет қызметі. Нами был определен сектор, где мы в ночное время. Бізбен түнгі уақыттағы тәртіпті бақылау үшін нақты сектор белгіленген. Бұл аумақтарды біз қылмыстың алдын алу мен құқық бұзушылықтарды болдырмау үшін күзетеміз. Сондай-ақ қандай да бір іс-шаралар ұйымдастырылса, олардың тәртібін сақталуын қадағалаймыз. Бұл жалпы қоғамдық тәртіптің бұзылмауына алып келеді. Азаматтардың пәтерлері мен түрлі мекемелер орталық бақылау пультімен байланысты. Сонымен қатар күзет субъектілерінің бір бөлігі жеке күзетпен қамтамасыз етіледі. Көкшетау, Степногорск, Щучинск қалаларындағы жекелеген пәтерлер кәсіби қорғалған. Результаты мы подводим ежедневно. Өз жұмысымызды күнделікті қорытындылап отырамыз. Қадағалау барысында көпқабатты үйлердің кіреберістері, аулаларды аралап, жастар жиналған жерлерді тексереміз. Осындай жұмыстардың нәтижесінде құқық бұзушылық жасалған, қылмысқа барған адамдар ұсталады. Мәселен, 5 азамат әкімшілік құқық бұзушылық заңдарының 440-шы бабына сәйкес қоғамдық орында ішімдік ішкені үшін ұсталды. Олардың барлығы қалалық ішкі істер бөліміне жеткізілді. Міне, осындай нәтижелі жұмыстардың арқасында аулаларда, көліктерде тонау деректері де азаяры сөзсіз деп ойлаймын. Бұл ретте Жанель Көкше күзет қызметінің мамандары да бұл әдістің тиімді екенін алға тартуда. Биыл 18 қаңтар күні Ақмола облысы департамент полициясы мен жеке күзет фирмаларымен меморандумға отырдық. Қол қойдық сол меморандумға. Сол меморандум арқылы Көкшетау қаласының көпқабатты үйлердің аулаларында патрульдік жұмыс жасаймыз. Мобильдік группалар аралап, өзіміздің адрестарымыз бар, сол адрестармен аралап, құқық бұзушылыққа жол бермеуге сондай жұмыс жасайды. Ұрлық болмау үшін, машиналарды тонамау үшін, жеке-жеке кәсіпкерлердің офистарын бақылайды. Әсіресе түн мезгілі, түнде патрульдік жұмыс жасайды. Өйткені қылмыс көп, түн кезінде көбінде ұрлық болады. Сыйлықтарға көп не жасайды, жемістері бар, ұсталған мысалы адам есіктен терезеден кірем деген кезде сигнализация ойнайды, сол ойнағанда дабыл қағылады, сонда нелерде мобильный группа шығады, өте қысқа уақытта жетіп, мысалы неге Амур деген магазин болды, сонда бұлы дүкенші түнде тұрғанда кеш кезінде. Бір кісі келіп, маска киіп, ұрлық жасалсы келді. Сол кезде жігіттер үлгеріп, дүкенші өзі қорқытып жіберді, сигнализация ойнағаннан ана кісі қашып үлгерілмеді, но бірақ дүкеншін аман қалды. Оны заявление беріп, полиция департаментіне заявление беріледі, қалған жұмысты полиция департаменті жасайды. В 2020 году 2020 жылы күзет қызметі өкілдерінің көмегімен 69 қылмыс ашылды. Соның ішінде 47 дерек ұсақ ұрлыққа қатысты болса, 9-ы ұрлық жасауға оқталған. 6-ы бұзақылықпен тіркелсе, 1 дерек нашақорлық ісімен анықталды. Тағы біреуі бөтеннің мүлкін қасақана көзін жою немесе бүлдіруге қатысты. Осылайша 300 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды.
Күзет агенттіктері қызметкерлерінің біліктілігі өте маңызды. Күзет фирмаларының қызметкерлері арнай оқу курсын бітірген және кәсіби күзетші біліктілігіне ие. Күзетшілердің басым бөлігінің бұрынғы әскери қызметкерлері мен полиция қызметкерлері құрайды. Біздің үйімізді күзет агенттігі қызмет еткен етеді. Біздің үйдің тұрғандары өздері үшін қауіпсіз сезінеді. Біз балаларымыз үшін, автомобильдеріміз үшін уайымдамаймыз, алаңдамаймыз. Бұдан басқа аумақтар мен кіреберістерді тәулік бойы бейнебақылау жүргізіледі. Сол үшін, сапалы қызмет үшін күзет агенттігіне алғысымды білдіремін. Тағы бір атап өтерлігі, полиция департаменті мен мемлекеттік емес күзет қызмет арасындағы меморандум аясында бекітілген тұрғын үйлерде түнгі уақытта мобильді патрульдеу және 5 минуттан аспайтын уақыт аралығын сақтай отырып, объектіге рұқсатсыз кіру фактісіне тиісті тексеру жүргізуде.